Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын Нұр-Сұлтан қаласы мемлекеттік академиялық филармониясы халық аспаптар оркестрінің дирижері, күйші Нұрлан Бекеновтің отбасынан алып, құрметті теміржолшы Еркінбек Керімбетовтің отбасына жолдаймыз. Мал саттым базар өзіне, салсаң құлақ сөзіме, салсаң жылқы тоқтайды, арқаның бірі көзіме. Жая қандай, жал қандай, шекер қандай, бал қандай, екеуміз жолдас болғалы, бүгін емес бір талай. Анаңыз тұлпар деуші еді, қалмақтың терең қаздырған алты қабат орнынан жетінші қабат қалаға қарғытамын бурылым, қарғимысың жай қандай? Жоғары ерні жыбырлап, төменгі ерні қыбырлап, екпінімен сыбырлап, сонда Бурыл сөйледі: «Артында қалды еліңіз, болды ма менде кегіңіз?»